Аймақ жаналықтарына ойсақ, Өскемен іргесіндегі Винный ауылында орналасқан Титан ат спорты кешенде ипотерапия қызметі көрсетіледі. Денсаулығында кемістігі бар балаларға арнайы үйретілген аттар арқылы емдеу шаралары қолданылады. 2009 жылы басталған игілікті жылдан жылға өріс алып келеді. Енді мұнда ем қабылдаушылар үшін тағы бір жақсы жаналық төбесі жабылған қысқы манеждің ашылуы болды. Соның арқасында ипотерапия орталығында есігі бұл емді пайдаланушылар қысы жазы ашық деуге болады. Елдегі ипотерапия курстары ең алғаш болып дәл осы Винный ауылындағы ат спорты кешенінде бастау алған. 2012 жылға дейін 37 мүмкіндігі шектеулі балаға ипотерапиялық ем жасалды. 2012 жылдың 1990 айында облыс әкімдігінің қолдауымен жабық манеж салынды. Осыдан кейін кешеннің жұмысы жанданып, ісі алға басты. Ал енді міне 12 жылдан соң 128 жас өрен қысқы манежде жаттығуға мүмкіндік алды. Ат спорты кешені тәрбиеленушілерінің қуанышын бөлісуге облыс әкімі Ермек Көшербаев келіп, тентай қию рәсіміне қатысты. Біз облыс әкімімен бірге қысқы манежді ашатын боламыз. Өйткені бұрынғы манеж тек жаз айларында және күн жылыда жаттығуға арналған. Ал қараша желтоқсан айларында жаттығу қолайсыз. Себебі ол кезде күн суытып кетеді. Енді бұл кешен толығымен жұмыс істей алады. Жыл 12 ай балаларды қабылдай аламыз. Титан ат спорты кешенде ипотерапевт нұсқаушылар әр баланы жарты сағаттан атқа мінгізеді. Балаларды қаладан күнделікті автобуспен тасымалдайды. Ал ем қабылдаушылардың тізімін облыс орталығының медициналық мекемелер бекітеді. Бұл жұмыстар биыл да жалғасын табады. Жалпы ипотерапия орталығында 23 адам жұмыспен қамтылған. Олардың арасында психолог, медициналық әлеуметтік қызметкерлер, әдіскерлер, нұсқаушылар және жылқышылар бар. Ат спорты клубында ипотерапиямен бейімделген ат спорты қызметі көрсетіледі. Бұл қызмет ерекше күтімді қажет ететіндерді сауықтыруға арналған жаттығуларды қамтиды. Балалармен арнайы нұсқаушылар мен психологтар жұмыс істейді. Салауатты өмір салтын ұстануда біздің ұжым ұйымшылдық көрсетіп келеді. Келемін деушілерге есік ашық. Шығыста қолға алынған бұл игі бастаманы артынша Қарағанды, Ақтөбе мен Маңғыстау облыстары жалғап әкеткен. Орталық қызметкерлері шетелден келген мамандармен тәжірибе алмасып тұрады. Мұндағы мамандарға тереңірек тәлім беру мақсатында шетелден осы саланың шеберлері шақыртылып, арнайы семинарлар өткізілді. Біліктілігі артқан мамандарға арнайы сертификаттар берілді. Оңалтушы, ипотерапевт, нұсқаушы біліктілігін алған ат спорты кешенінің мамандары енді республика бойынша ипотерапевт мамандарын дайындай алады. Фатима Тілеханқызы, Мирас Құмарғалиев, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.